Сэм, Баки, Сұңқар, Қысқы сарбаз, Капитан Америка және Ақ қасқыр. Көрермендер, Капитан Американың ең сенімді серігі және жақын достары Сэм Уилсон мен Баки Барнстың өмірімен жақыннан танысты. Энтони Маки, Сэм Уилсон, Сұңқар немесе Капитан Америка деп атар ма едің? Әскерде қанаттарымен арнайы жасалған рюкзакты қолданып, әуедегі ұрысқа машықтанған кек алушы және бұрынғы әуе құтқару қызметшісі. Себастьян Стэн, Джеймс Бьюкенен Барнс, Қысқы сарбаз немесе Ақ қасқыр. Стив Роджерстың жақын досына айналған, сонымен бірге соғыстарда жеңіс туын бірге көтерген. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қайтыс болды деп болжанғаннан кейін Гидраның жалдамалы қысқы сарбазына айналды. Тартымды финалдық бөлім жанкүйерлердің барлық үміттерін ақтады деп айтуға толық негіз бар. Туды бұзушыларды жеңгеннен кейін Сэм Карлидің денесін баспанаға апарады. Осылайша ол бірінші рет Капитан Америка ретінде көпшілік алдына шықты. Сэм халықтың алдында көптеген мәселені шешуді жалғастырғысы келетін GRC шенеуніктерімен сөйлеседі. Сэм оларға Карлидің позициясын түсіндіріп, оларды жақсы жұмыс істеуге сендірді. Әлем қара адамды Капитан Америка ретінде қабылдай ма? Бұл мәселе соңғы эпизодта шешілді. Ол көпшілік алдына алғаш шыққан кезде қара нәсілді адам оны қара сұңқар деп атайды. Алайда тағы бір адам келіспей, оны Капитан Америка деп атады. Сериалдың алғашқы 5 бөлімі Сэмнің қалқаннан бас тарту туралы шешіміне бағытталған. Осылайша 5 эпизодта бетбұрыс Сэм Капитан Американың қалқан мен мантиясын алудан қашып келді. Сэм GRC шенеуніктеріне түсіндіргендей, адамдар оның шешімін бағалайды. Бұл сенім Сэмді мінезі мен моральдық сенімділігін соншалықты арттырады. Сэмнің досы және тәлімгері Стив Роджерс идеологиясымен үндеседі. Алайда, оның бұлай шешім қабылдауына жалғыз себеп емес. Ишаяға Капитан Американың киімін киюге бел буғанын өзінің қара екендігі үшін төмен санады. Бұдан кейін Сэм америкалықтың керемет үлгісі бола алмайтынын білді. Сэм осы сәтті пайдаланып, Капитан Американың мұрасына және ел үшін құрбан болған барлық қара адамдарға құрмет көрсеткісі келеді. Осы процесте нәсілдік стереотиптер мен қара нәсілдерге деген көзқарасты жоя бастайды. Бұл оның Капитан Американың заңды мұрагері екенін дәлелдейді. Финал 2-3 позицияда батыр немесе зұлым болу деген күрделі сұрақтармен айналысты. Алғашқы 5 серияның мәні әлем жақсылық пен жамандықтың арасындағы шекара бар екенін және әлем енді қара мен аққа бөлінбейтіндігін баса көрсету болды. Сэм Бакидан Капитан Америка костюмын 5-ші эпизодта алады. Оны Ваканда тұрғындары тапсырыспен жасаған. Бұл костюм американдық жалаушаның қанаттары және де түстермен үйлесімін тауып безендірілген. Американдық жалауда ақ тазалық пен кінәздікті бейнелейді. Бұл Сэмнің Джон Уолкерге қарағанда қасиетті екенін меңзеп тұр. Оның костюмында ақ түсті сызықтар жоқ. Костюмнің қанаттары вибраниумнан жасалған болуы мүмкін. Бұл кептің қалқанымен бірдей металл. Әлемге жаңа қаһарман қажет. Ендеше американдықтардың қорғанышы, елге сыйлы азамат, үздік әскери қызметкер Уайт Рассел сомдаған Джон Уолкер, Капитан Америка немесе ақш агенті деп атай беріңдер. Финалда көргеніміздей, Джон Уолкер ұрысқа кек алу ниетімен шығады. Карлиді өлтіріп, Лемардан кек алуға немесе кепілге алынған көпшілікті құтқаруға мүмкіндігі бар. Уолкер көмектесу жолын таңдайды. Сэм және Баки бірігіп, Уолкер жарыққа оралғандай болды. Уолкер Сэм мен Бакиге байрақтарды тоқтата тұруға көмектесіп, қанды қалқанды жоғалтқаннан кейін Капитан Америка костюмын қара түске бояп, ресми түрде ақш агенті болды. Кейінірек Баки мырза Накатимаға барып, ұлының өлімі туралы шындықты айтады. Содан кейін Баки қысқы сарбаз ретінде өлтірген адамдардың толық тізімі бар дәптерді терапевтіне тапсырады. Бұл Бакидің шығында аяқтаған білдіреді. Баки Сэмнің отбасымен және достарымен бірге демалуға шыққанда әлдеқайда өмірдің рахатын көргендей болды. Даниэль Брюэль, полковник барон Гельмут Земо, Соковия азаматы және шайқас кезінде отбасынан айырылып, олардың жеңілісімен жойылуына әуестеніп, кек алушылардан кек алғысы келеді. Ол кек алушыларды бөлу жоспарын құрды. Оған сәйкес, ең алдымен Капитан Американың досын бүкіл әлемнен қорғауға мәжбүр еткен Тачаканы өлтіру үшін қысқы сарбазды пайдаланды. Бұл кек алушылар арасындағы азаматтық соғысқа келіп соқтырды. Земоның сериалдағы жағдайына оралайық. Ваканда мен барон Земоның өзіндік есебі бар. Өйткені ол Тачака патшаны Капитан Америкадағы кездесу кешінде бомбамен жарылыс жасап мерт қылды. Сол үшін Айо Земоны беруді талап етті. Қылмыскерлерді ұстауға арналған су астындағы раф түрмесіне жеткен кезде туды бұзушылар отырған жүк көлігі жарылып кетеді.
Гельмуттың батлері Земо Аесник көлікте отырады. Камераның ар жағындағы Земо бұған қуанышпен күліп тұрады. Жанкүйерлердің үміті ақталмады. 5-ші эпизодта уәде еткен Стив Роджерс қайда? Бәріміз күттік, Стив келмеді. Ол тірі, бір жерде жасырынды. Мүмкін келген уақытына оралды ма белгісіз. Стивтің не үшін болмағаны әлі күнге дейін жұмбақ болып қала бермек. Бірақ нақты жауаптың болмауы болашаққа көптеген мүмкіндіктер қалдыруда. 5-ші эпизодта комикстар мазмұнына жаңадан келген құпия кейіпкермен таныстырады. Графина Валентина Альгере де Фонтейн комикстарда өте маңызды кейіпкер болып саналады. Бастапқыда Валентина қалған агенті болған. Содан кейін қарсыласы Гидраға жұмыс істеген. Тіпті мадам Гидра деген жасырын атқа ие болды. Графина Валентина Альгере де Фонтейн 5-ші эпизодта тек 2 көріністе көрінеді. Жұмбақ әйел Джон Уолкерге жаңа костюм беріп, оны ақш агенті деп атайды. Шерон Картер, Эмили Ван Кэп. Аңызға айналған қалқанның негізін қалаушы Пегги Картердің жиені. Тәтесінің ізімен жүріп, қалқан агентіне айналды. Шерон агент атанған кезінде өзінің тегі Картерді айтудан бас тартты. Сериалдың соңы Шерон Картердің шынымен де Power Broker ретінде танымал қара тұлға екенін растайды. Шеронның бұл мәртебеге қалай қол жеткізгені туралы аз мәлімет бар. Соңғы сахнада Шерон үкіметтен кешірім алғаннан кейін өзінің бұрынғы бөлімшесіне қосылуға келіседі. Содан кейін серіктесіне қоңырау шалып, олардың барлық клиенттеріне хабарласуды сұрайды. Шеронның үкіметтегі жаңа рөлі пайда табу мақсатында сатылатын құпия ақпаратпен қарудың прототипіне қол жеткізу туралы атап өтті. Телефонның екінші жағында дауыс естілмейді. Сондықтан оның кіммен сөйлескендігі белгісіз. Сірә бұл адам Шеронның ізбасары немесе қолдаушысы. Екінші диалог жоқ болғандықтан, оған жай ғана бұйрық беру мүмкін. Сондай-ақ, бұл сахна Шеронға қызмет ететін қылмыстық синдикаттың бар екендігін көрсетеді. Ол өзінің брокер екенін білген Бэтрок пен Карлиді өлтірді. Осылайша құпия түрде жұмысын жалғастыруда. Финалда қайғылы, қорқынышты және жүректі ауыртқан Ишая Брэдлидің оқиғасы еді. Ондаған жылдар бойы бастан кешкен түрмедегі азап және немқұрайлы қарау қорқыныш пен күдік ұялатты. Өзінің ұрпағын ойлағандықтан сенімін жоғалтпай өмір сүруді жалғастырды. Комикстарда Гидра империясы Брэдлидің рухынан қорққан. Ишая Гидра ұйымына агент болып кіріп, қысқы сарбаз атын алған. Қоғамның қара нәсілді адамға Капитан Американың формасын киюіне қарсы болғандықтан, қарт Брэдли Сэм мен Бакиге көмектесуден бас тартты. Баки өткен өміріндегі қара істерін ұмытқанымен, Брэдли Барнсты өмір бойы қылмыстарын кешірмейді. Дэнни Рамирс, Хоакен Торрес, ақш-тың әуе күштеріндегі бірінші лейтенанты, Уилсонды қолдау штабында қызмет етеді және туды бұзушылар ісін тергейді. 5-ші эпизодта ұрыс кезінде Джон Уолкер сұңқардың қанаттарын жұлып алды. Сэм қалған қалдықтарды өзінің әскердегі жолдасы Хоакен Торреске берді. Бұл кейіпкер комикстарда болашақ сұңқар, жаңа Капитан Американың көмекшісі болады. Мүмкін кейіпкер болашақ жобаларда одан әрі дами алады. Эрин Келлиман, Карли Моргентау немесе туды қиратушылар. Әлем күлге айналған соң ұлттық шекаралар үшін күресіп жатқан туды қиратушылардың патриоттық жетекшісі. Эпизодтың соңына қарай Карли Моргентау мен туды бұзушылар жоспарлары айқындала түсті. Олар оралмандардың жаһандық комитетінің қызметіне араласқысы келеді. Танос шексіздік тасын шерткен соң 5 жыл бойы еуропалық мемлекет басшылары шекараларды ашық ұстады. Адамдардың қаңырап қалған қалаларға ағылуына мүмкіндік берді және арзан жұмыс күшін пайдаланды. Енді оларға деген қажеттілік жоғалып кеткен кезде Карли және тағы да 20 миллион адам үйлеріне қайтқысы келеді. Туды бұзушылар шекарасыз біртұтас әлемді қалайды. Карли бастаған соғыс біткен соң Сэм Уилсон мен Баки Барнс отбасымен түскі ас жеді. Сериал соңы бақытты көріністермен аяқталды. Кейбір сюжеттік саңылауларға қарамастан, Disney Plus сериясы барлық сюжеттік желілерді логикалық және дәйекті түрде финалға жеткізе алды. Джон Уолкер қылмыстар үшін Капитан Америкамен қоштасты. Барон Земо қайтадан темір тордың артына тоғытылды. Тіпті бірінші эпизодта сынып қалған Уилсонның қайғы да соңына дейін жөнделіп бітті. Энтони Маккидің Капитан Америка рөліндегі келесі спектакльдері әлі жарияланған жоқ. Сондықтан сериалдың екінші маусымы туралы да жаңалық жоқ. Егерде екінші маусым шықса, серия Капитан Америка және Ақ қасқыр деп аталады. Marvel кино әлемінде жаңа Капитан Америка пайда болған кезде командалық топқа жетекшілік етпейтін елестету қиын. Сондықтан бізге Капитан Америка қажет.
бүкіл әлем сені қанша төмендетсе де, сені қанша рет шеттетсе де, берілме, сен кінәлі емессің. Қоғам әлі де шынайы өмірге дайын емес. Болашаққа алаңдап, өзіңдей тұлғаның мантиясын қабылдау үшін өзіңді лайықсыз санайсың. Ал кейбір жандар әлемдік бір тұтас ұлтты қалайды. Қолдан келсе неге көрмеске? Қанды жолмен өш алу бір сәтте барлық абырой мен атақ даңқыңды жоққа шығарып жібереді. Мойыма, еңсеңді көтер. Санадағы ашу мен кек алу жақсылыққа келмейді. Уайымдама, өзіңе берік бол. Өткенге өкінгенмен түк өзгермейді. Бар жоғы ұмыт, болғаны сол. Қазірден бастап өміріңді өзгертуге қадамдар жаса. Ең алдымен мақсаттың не екенін біліп ал. Үздіксіз дайындықпен маңдай тер, көп күш жұмсау сені шаршатады. Қайта тұрып тағы сынап көр. Тағы және тағы да. Түбінде нәтиже шығару сенің қолыңда тұрған мәселе. Бастысы, ішкі сеніміңді жоғалтып алма. Ешкімнен қолдау күтпе. Бәрібір сені қабылдамайтын адамдардың ойын өзгерте алмайсың. Өзіңе сенім арт, Сэм. Сен капитан Америка болуға әбден лайықсың. Жақында Энтони Маки Сэм Уилсонның рөліне қайта оралып, басты кейіпкер ретінде Капитан Американың 4-ші фильмі туралы қуанышты хабармен бөлісті. Marvel студиясы жобамен айналысып жатқандығы туралы хабарлады. Серияның авторлары Малком Спелман, Даллан Монсон жаңа фильмнің жалғасын дайындаумен айналысады. Стив Роджерс 4-ші фильмді алып отырған жалғыз кейіпкер емес. Фильм шыққанға дейін Тордың 4-ші бөлімі көрерменге жол тартады. Жанкүйерлердің армандары ақыры орындалатын болды. Өйткені біз шексіздік тастардың өз орындарына оралуын және алғашқы Капитан Американың басынан өткерген оқиғаларын көрген жоқпыз. Крис Эванс финалдан кейін Стивтің рөліне қайта оралудан бірнеше рет бас тартты. Крис Эванстың болашақ Marvel жобаларында Капитан Американың рөліне қайта оралады деген сыбыс тарады. Продюсер Кевин Файги бұл қауесетті жоққа шығарды. Уайымдаудың қажеті жоқ. Есесіне Сэм жаңа Капитан Америка болады.